Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев Шымкент қаласына жұмыс сапарымен барды. Тассай индустриялық аймағына кіріп, халық үшін дайын өнім шығаратын бірнеше кәсіпорынның жұмысын, құрылыс барысын тексерді. Ең бірінші Экофарм зауытына кірді. Ол жерде медициналық бұйымдар мен жеке қорғаныс құралдарын, оның ішінде қорғаныш киімдер, обаға қарсы жиынтықтар мен маскаларды шығару бойынша пайдалануға берілген цехтың жұмысымен танысты. Мынау наконечниктер, мынандай Эппендорф деген мынандай лабораторияға бұл семечке сияқты қанды алған кезде өте көп қолданады. 3-4 түрі болады. Соның бәрін біз биыл жұмысқа қостық. Бұдан кейін министр Мегасмарт B2B заманауи мектеп және кеңсе жиһаздарын шығаратын ірі қазақстандық зауытқа барды. Кәсіпорынның жобалық қуаттылығы жылына 120 мың бірлік жиһазды құрайды. Сондай-ақ министр жаңадан ашылған Дентафил Қазақстан дәрілік және гигиеналық құралдар шығаратын өндіріс орнының құрылыс барысын тексерді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің басшысы сонымен қатар Таба индустриал халық тұтынатын тұрмыстық тауарлар жасап шығаратын зауыттың жұмысымен танысты. Бүгінгі таңда өндіріс орнында 60-тан астам адам жұмыс істейді. Нұртау Distribution кондитерлік фабрикасында болды. Шымкенттегі кәсіпорын жылына 1 миллионнан астам шоколад, кәмпит және басқа да тәтті өнімдер шығарады. Қайырбек Өскенбаев Казайпак зауытының салтанатты ашылу рәсіміне қатысты. Қаптама материалдарын шығаратын жаңа отандық кәсіпорын оңтүстік индустриялық аймағында орналасқан. Шыны конструкцияларды өңдеу және өндіру мекемесі Авангард зауытына барды. Жобаның қуаттылығы жылына 800 мың шаршы метрді құрайды деп күтілуде. Министр сонымен бірге Бесқұдық тас өңдеу зауытында да болды. Айта кетерлігі, Бесқұдық тас табиғи тастан жасалған қаптау материалдарын шығаратын еліміздегі ірі зауыттардың бірі болып табылады. Сондай-ақ министр түсті металдар концентратын алу үшін қалдықтарды қайта өңдейтін стандарт стиль KZ зауытында болды. Өндіріс орнында 200-ге жуық адам жұмыс істейді. Бүгінгі таңда екінші цехтың құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуде.